астанада ақшаны жылыстатуға қарсы жүйе мамандарына арналған семинар өтіп жатыр бірқатар елден келген қатысушы стратегиялық талдау жүргізудің заманауи әдісін бөлісіп заңсыз қаражат емдену және терроризмді қаржыландыруға қарсы күрес саласындағы жаңа тәжірибені анықтайды сондай ақ іс шара теориялық білімді тәжірибе жүзінде де қолданып көру көзделген үш күндік семинар тобының қаржылық барлау бөлімшелерінің озық тәжірибе көшбасшылық орталығының қолдауымен ұйымдастырылды қаржылық мониторинг агенттігі ақшаны жылыстатуға қарсы ұлттық жүйенің әлеуетін сала мамандарының біліктілігін ұдайы артыруды жалғастыра береді эксперты которые талдау жүргізетін сарапшыларымыздың тәжірибесі мол біз үшін өзге ел мамандарының бұл тұрғыдағы әдіс тәсілдері қызық олардың мәселеге мән беріп қарауы қолданылатын іс шарасы маңызды бірлесе меңгеріп жатырмыз